Ертең балықшылардың кәсіби мерекесі. Жетісу облысындағы Балқаш және Алакөлде балық аулауды кәсіп қылған жандар жетерлік. Тіпті бірнеше ауылдың негізгі күнкөрісі осы балық шаруашылығы. Әріптесім Қуаныш Қанатұлы Балқаш көлі жағасындағы Қарақұм деген арнайы ауылға барып, балықшылардың тыныс тіршілігімен танысып қайтты. Таңғы сағат 5-тен кетті, күн ұясынан енді шығып келе жатыр, ал біз балықшылармен бірге көлге шықтық. Балқаш көлінің Жетісу облысына қарасты бөлігінде үш ауылдың жанбағысы балық. Солардың қатарында Қарақұм деген ауыл бар. Елді мекен Қарағанды облысы аумағында орналасқанымен әкімшілігі Қаратал ауданына қарайды. Мұндағы тұрғындар бірнеше бригадаға бөлініп, таңмен таласа қайранға шығып, тәуекелге бел буады. Балық аулаудың бұл әдісін сүзек тарту деп айтады. Балықшылар қазір 1000 метр ауды суға салды. Енді екі қайықпен екі жақтап балықты сүзе бастайды. Балықтың ауға түсуі ауа райына тікелей байланысты дейді балықшы қауым. Түскен балықты да сол жерде сұрыптап отырады. Ұсақ балықты қайта көлге жібереді. Ол да болашақтың қамы. Қандай балықшы сазанның баласын 500-ден жоғары ғана қабылдайды. Одан төменгісін біз қолға тартамыз. Себебі? Ол енді өсу керек қой, енді ол әлі жас, кіші әлі. Оны ел қабылдамайды. Бүгінге ауға түскен балық міне осы. Негізінен көксерке, табан балық арасында жайында бар. Балықшылар оған да қанағат деп отыр, ал қанағат қарын тойдырады. Балықшылардың дәл осылай сүзекі тартып келе жатқанына биыл 50 жыл. Осы уақытта олардың бірнеше буыны өсті. Қазкен Көппаевтың да осы кәсіпті нәсіп еткеніне 40 жылға жуықтапты. Көктемде, күзде екі мезгіл жақсы болады. Жазда кішкене азаяды. Ауғыштен бастап жүреді ғой қатты. Сентябрь. Салқынбыз. Содан біз қатқанша олаймыз. Ауланған өнім бірден балық қабылдаушыларға өткізіледі. Өкіншісі, қазір барлық балық шикізат ретінде Алматыға тасымалданады. Қарақұмда бір кездер дүркіреп тұрған балық зауыты жабылып қалған. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жетісу облысы.